Түркістан облысының полицейлері карантинге қарамастан көкпар өткізгендерді анықтады. Режимді бұзған Қазығұрт және Төлеби ауданының тұрғындары жауапқа тартылды. Жалпы бұндай жағдайлар карантин талаптарын сақтаудың алдын алу бойынша жүргізілген рейдтік іс-шаралар барысында анықталған. Тәртіп сақшылары ұлттық ойынға жиналған палуандарды дер кезінде тарқатып, көкпарды тоқтатты. Тұрғындарға санитарлық талаптарды сақтауды ескертті. Сондай-ақ шектеу шараларын бұза отырып, көпшілікті жинап, көкпар ұйымдастырғандарды жауапқа тартты. Іс-шараны ұйымдастырушыларға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабы, халықтың санитарлық-эпидемиологиялық саламаттылығы саласындағы заңнама талаптарын, сондай-ақ гигиеналық нормативтерді бұзу бойынша материалдар жинақты алып, тиісті заңды шешім қабылдау үшін сеске жіберілді. Түркістан облысы полиция департаментінің қызметкерлерімен жаңа жылдан кейін екі көкпар ұйымдастыру жәйті анықталды. Ол Төлеби ауданында 100-ге жуық адам жиналған, және де Қазығұрт ауданында 80 адам көкпарға қатысқан. Барлық азаматтарға түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, олар тарқатылды. Ал көкпар ұйымдастырушыларға қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 425-ші бабына сәйкес іс құжаттар жинақталып, сеске жолданды.